Сәлем, достар! Сенімен бірге мен, Шұғыла. Бүгін бізде жаңа серия болады. Ол серияның тақырыбы: жақсы құрбы және жаман құрбы. Мынау жақсы, адал құрбы, мынау ақшамен пайдалана береді мына қызды. Мына қыздың мына екі досы. Мынау жаман құрбы, мынау жақсы құрбы, адал, көмектеседі, ақкөңіл. Мынау үнемі ашуланып, жаман-жаман сөздер айтады. В общем, жаман құрбы, жақсы құрбы деген бұл серия болады. Каналға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Бастамай жатып, давай, давай, го, 100-ге жетейік, пожалуйста. Енді сериямызды бастаймыз. Анадан бері есікті қағып жатырмын. Мыналар бір-бірінің мені ұйықтап жатыр ма? Тұрыңдаршы, манадан бері есік қағып отырмын ғой. Ой, не болды? Ұйықтап жатса? Не болды? Манадан бері есікті қағып отырмын, неге ашпайсыңдар? Ой, кешір. Соны айтам. Жақсы, бір тамақ пісіріп беріңдерші. Мен, жарайды. Жоқ, мен пісіре саламын. Пижамалармен жүресіңдер ма енді? Ойбай, иә, иә, қазір, қазір. Ой, ой, кешір. Так, мынаны кие салайыншы. Болыңдаршы. Қазір. Сосын ақша бере тұрыңдаршы. Жарайды, мен берем. Мен берем. Жоқ, жоқ, мен берем. Жоқ, мен берем. Е, болыңдаршы, мен демей. Лейла, сен бере салшы. А, иә, берем қазір. Не бар холодильниктеріңде? Ей, бұның холодильнигін ашуға болмайды ғой, шының холодильник. Аха. Бәрібір маған тиді, бер. Мен ішейін деп едім. Жоқ, кетші. О, күшті тамақ бар екен ғой. Мә. Біз өзіміз жейміз бар. Лейла, кел, отыр. Жоқ, жоқ, сен отыра бер. Жоқ, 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 отыра бер. Ортаға қойып, бір не істеп жеңдер. Клубника менікі, қалғандары сенікі. Жарайды. Дәмді. Рахмет тидотыңа. Сосын қалған ақша бере тұрың бағана. Қазір. Кеше менде ақша жоқ. Ой, жарайды, өзім таба саламын басқа жерлерден. Қандай қандай баба бұл? Мен айтамын, таң атпай келген несі. Айыру, ау. Бір жаққа барып келерміз мүмкін. Соны айтамын. Көңіл күйімізді бір көтеріп, жаман ұрсып тастады ғой бізге. Жарайды. Бір не көшіп келдің дегендей. Аха. Сосын очки киіп аламын. Әдемі болып кеттің, рахмет. Ара күшті. Мамды тапсырыс беріп едік қой. Мен мынаны айтамын. Очки киемін, и потому что бірдеңке алайық дегендей, тидот ішіп келейік тағы. Мен тидотымды ішіп қойды ғой. Өзім таңертең екеуміз ішеміз деп едім. Соны айтамын. Жүр енді. Арада бір сағат өтеді. Қайда кеткен құрсын? Үйінде жоқ па? Мектеп қыдырып бір жаққа кетіп қалған ба? Киімдерін қарашы. Ойбой, өздерін қарашы, не деген абайтымақ. Ойбай, новый телевизор алмаймын. Не наши қыздары? Это не? О, менің армандап жүрген духим ба? Вау, вау. Алып кетейін ба? Бірақ олар маған не істей алады? Күшті ғой. Осы жақта тидот, бабл ти, андай затты жейді. Деп сатасың. Мә, көптеген тидоттар бар ғой. Мен өмірімде ішіп көрмеппін. Ішіп көрмеппін деп алдында іштім. Так, қандай түсін алсын? Күлгін түсін алыңызшы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе? Бізге тидоттың екеу қандай дейтін? Маған бар мынандай, мынандай. Ала беріңіз. Мен ана жерден алып беріңізші. Мынау ма? Мәңіз. Рахмет. Сосын тидот. Кабедан. Ей, гамбини әкеле салшы. Жарайды. Міне. Міне. Қайда қараңдар? Мына қоюға болады. Мына сөмке қоюға болады, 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 мәңіз. Қазір жүрейін. Мен карточкам қалып қойып қой, алдында қойып. Ай, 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 сізді күтіп едім. Келетіңіз. Ай, мына жақтың дәмді ғой. Әрине дәмді. Мына тидоттың күлгін түсі тәтті ма? А, тәтті. Жақсы болды ғой келгеніңіз. Рахмет, карточкамен төлейміз қазір. Жарайды, жарайды, асығыс жоқ. Төлей салшы, барып. Төледім. Жүріп кеттік. Давай өзімізге телефон алып алайық. Аха. Давай сосын мынандай құмыра алайықшы. Тағы да гүл керек. Бір гүлдер жинап келейік. Вау, неше түрлі. Қандай түсін алсын? Мен қара түсін аламын. Ал маған сарысын бере салсын. Қазір мынаны қоя тұрайын. Сәлеметсіз ба? Неше теңге болады? Мынау телефон. Ұсталған телефондар. Ұсталған телефон ба? Жарайды, бола береді. Бұл ұсталған телефондар арзан болады, білем. Мынау 50 мың. Аха, мынау бұдай тоже 40 мың. Сонда бізде деген 90 мың болады. Жарайды. Қазір, міне осы ма? Подарка өтпей ме? Жоқ, өзімізге. А, иә, иә. Сосын міне құмыра. Бұл құмыра тоже бір 2,5 мың. Неше теңге? В общем, 90 мың. 90 мың. Қазір. Ана жаққа төлесеңіз де болады, жалпы ана жақ бәрібір. Жарайды, жүр.